Біз көбінесе аяғымыз, тіземіз, буындарымыз ауыра бастаған кезде түрлі мазьдарды, кремдерді қолдана бастаймыз. Алайда ол бізге уақытша ғана жеңілдік береді. Бұның негізгі себебі бұл аяқ буында емес, негізгі себеп ол ішекте болып тұр. Өйткені денеде, яғни ішекте паразиттер, саңырауқұлақтар, бактерия көбейген кезде тізенің арт жағында лимфа түйіндері ауырып белгі бере бастайды, яғни саңырауқұлақтардың әсерінен олар өзінің қызметін дұрыс атқара алмай қалады. Міне, сол кезде біз аяғымызды, тіземізді баса алмай қаламыз. Міне, бұндай жағдайда біз Саниева компаниясының мына Фитовиз өнімін қолдануымыз керек. Неге десеңіздер, бұл ішектегі, бауырдағы, өттегі бактерияларды өлтіреді, паразиттерден құтқарады және бұлардың ағзамыздың түгел тазаланып шығуына көмегі бар. Ал енді ол осы ағзамызды тазалап алғаннан кейін барып Биокрем өнімін қолдануларыңызға болады. Бұл Фитовиздің құрамын айтатын болсам, бұның құрамында піштен жапырағы бар, түймешектен гүлдері бар, киік оты шөбі бар, мыңжапырақ шөбі бар, ащы жусан, ермен жусан бар. Яғни бұл бұлардың барлығы да паразиттерді